Сәлеметсіздер ме, құрметті Сүйінбай атындағы нөмір 143 мектеп лицейдің ұстаздары мен оқушылары. Сіздерге 4 қазан күні дублер күні болатынын хабарлаймыз. Мен 11 А сынып оқушысы Болатаева Толғанай дублер күні директордың оқу ісіндегі орынбасары Қапсаланова Шолпан апайдың міндеттерін атқарамын. Мен 11 Б сынып оқушысы Бекжан Арай дублер күніне директордың оқу ісі жөніндегі орынбасары Диханбаева Майя апайдың ісін атқарамын. Мен 11 А сынып оқушысы Якупжанов Жалын дублер күні Сандуғаш Тілекбаевна қызының міндетін атқарамын. Мен 11 Б сынып оқушысы Асанова Анель дублер күнінде Жолдыбаева Дариға апайының міндеттерін атқаратын боламын. Мен 11 А сынып оқушысы Ақтамберді Еркеназ дублер күніне Әтшібай Күндіз апайдың орнына міндетін атқарамын. Мен 11 А сынып оқушысы Қайрақбай Рамазан мектебімізде 4 қазан күні болатын дублер күнінде мектеп лицей директоры Өмірбек Айтуғанұлының міндеттерін атқаратын боламын.